Павлодарда ұлттық гвардияның 55-те 12 әскери бөлімі 25 жылдығын тойлауда. Отан алдындағы борышын қоғамдық тәртіпті қадағалаумен өтейтін сарбазар аталмыш мекеменің мерейін асырып, беделін көтеруге келеді. Күн түні демей адал қызмет етіп жүрген жігерлі жігіттердің ерліктері мыңдап саналады. 24 жастағы Аңсар Шакенов Павлодарға жақында көшіп келді. Қызылжардағы оқуын тәмамдағаннан кейін қызметті осында атқаруды ұйғарған. Әскери өмір оның бала кезгі арманы. Ер адам болғандықтан барлығымызды жас кішкентай кезімізде формаға қарап әскер адамдарының олардың дене шынықтыру жағынан, сапты жағынан, дайындығы жағынан қызғанатынбыз. Оқып жүргенде одан кейін мектепке келетінімізге курсанттар оқуға түсіндер осындай жерге деп. Енді Петропавлда жақын болғандықтан, өзім әскери болғым келгендіктен өте жақсы болды, сосын Петропавлда әскери институтына түстім. Солай әскери өмірім басталып кетті. Ұлттық гвардияның жауынгерлері қылмыскерлерді ұстап төтенше жағдайларда табандылық танытады. Таяудағы кезекшіліктердің бірінде үш адамды өрттен аман алып шығыпты. Сонымен қатар мектеп алаңында жүрген жас жігітті ұстап, қалтасынан оқ тауып алған. Тәркіленген зат баллистикалық сараптамаға жіберілді. Тексеріс кезінде қалтасынан 5,45 миллиметрлік патронға ұқсас тәркіленді. Тексеру барысында оның айтуы бойынша ол қайдан алған және не үшін керек екен әлі айтылған жоқ. 55-те 12 әскери бөлімі ұландардың өжеттілігін шыңдайтын мекеме. Жыл басынан бері мұнда бірде бір әскери тәртіп бұзушылық болмаған. Командирлердің жауынгерлерге деген алғысы шексіз. Сарбаздар күннен күнге дайындықпен әскерге деген құлпыныштары өте жоғары деп айтуға болады. Жылдан жылға жаңа қару жарақ, жаңа көліктер, одан қалса жаңа киім үлгілері күннен күнге нығайып жақсы болып келе жатыр. Аға лейтенант Аңсар Шакеновтың отбасы айтулы мереке қарсаңында баспаналы болды. Жаңа пәтерге жаңа жиһаз бен перде де алып үлгеріпті. Өте қуаныштымын, мұнда барлық жағдай жасалған. Күйімнің әскери қызметші екенін мақтан етемін. Жас офицер әскери қызметіне қайта аттанды. Айта кету керек, Аңсар да басшылық атынан алғыс хат алды. Оның жетекшілігіндегі сарбаздар жыл басынан бері бөлімнің бетке ұстар ротасы аталып келеді. Рымбек Қабиден, Салауат Темірболатұлы, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий Павлодардан.